Махамбет ауданы бойынша тұрғын үй кезегінде 982 адам тұр. Сонымен қатар ауыл шаруашылығына жарамды жерлер айналымға қайта енгізіліп жатыр. Бұл туралы облыс басшысы Махамбет Досмұхамбетовтың қатысуымен өткен онлайн есеп беру жиынында айтылды. Нұрислам Құмар толықтырсын. Махамбет ауданында 2020 жылы ауыл шаруашылығы саласында біраз шаруаның басы қайрылды. Межеленген көрсеткіштерге қол жеткізілді. Есепті кезеңде ауыл шаруашылығының жалпы өнім көлемі 18,16 миллиард теңгеге жетті. Бұл алдыңғы жылмен салыстырғанда 33,18%-ке артық. Сондай-ақ аудан бойынша индустрияландыру картасына 5 жоба енгізілді. Олардың жалпы құны 11 миллиард теңге. Қазіргі уақытта 4 жоба іске асырылып, 125 жұмыс орны ашылған. Жыл басынан бері салаға меншікті қаражат есебінен 9,4 миллиард теңге инвестиция тартылды. 2020 жылы ауданның егіс алқабы 4046 гектарды құрады. Оның 1746 гектары тауарлы егістік. Оның 85%-на тамшылатып суару әдісі қолданылды. Бұл алдыңғы жылмен салыстырғанда 4%-ға жоғары. Жалпы егін шаруашылығы 9350 тонна картоп өнімін, 29,110 тонна көкөніс, 15,400 тонна бақша өнімі алынды. Жылыжайлардан 501 тонна өнім алынды. Көп жылдық жеміс-жидек дақылдарын егу жұмыстарымен айналысатын 9 шаруашылық құрылымы бар. Солардың бірі Атырау агро өнімдері. Бүгінде ауданда 36 пәтерлік 3 тұрғын үйдің жобалау сметалық құжаттары жасақталып, сараптамадан өткізілген. Тағы 60 пәтерлік 3 тұрғын үйдің жобасы жасақталуда. Жалпы есепті кезеңде 24594 шаршы метр тұрғын үй іске қосылған. Тұрғын үймен қамту аудан бойынша тұрғын үй кезеңінде 982 адам бар. Нұрлы жер тұрғын үй құрылысы бағдарламасы шеңберінде көп балалы отбасылар 19 тұрғын үй сатып алынды және табысталды. Тұрғын үйде несиелеу бағдарламасы бойынша 6 тұрғынға 6,15 миллион теңгенің тұрғын үй сертификаты берілді. 2020 жылы басынан тұрғын үй кезеңді қою үшін 515 өтініш түсіп, 238-сі қанағаттандырылды. Жиын барысында тұрғындар өзекті мәселені ортаға салды. Махамбеттіктердің қордаланған проблемасы тұрғын үйдің жетіспеуі, көше жарыға, абаттандыру, ауылдардың спорт алаңдарымен қамтылмауы. Сондай-ақ жұртшылық атқамінерлер алдында қоғамдық көлік мәселесін көтерді. Атырау екі ортада жүріп жүрген маршрут жол бойындағы Жалғансай, Сарайшық, Бейбарыс, Талдыкөл ауылдарына соғып кетсе екен. Өзім Талдыкөл ауылының тұрғынымын, такси қымбат болып тұр, рахмет дейді. Бұл конкурс өткізген бойы кезде оның алғы шарты, оны Махамбет, Сартоғай, Атырау арқылы жүру қатынау көзделген. Бұл енді маршруттан ол егер бұл ауытқылса, ол өзіне ғайып болып есептеледі. Сондықтан біз оны ұсыныс берейік, әлде де қарап жол басқармасы осы ұсыныс бергеннен кейін қаралайды. Әдеттегі үрдіс бойынша сөз алған облыс басшысы тұрғындардың тілегін тыңдап саралай келе аудан әкіміне бірқатар тапсырма берді. Қиындықтарға қарамастан ауданда бірқатар салада 10 өсім байқалып жұмыстар атқарылған. Жасалатын жұмыстарын оданда көп екенін жаңа есептің баяндамадан тыңдайдық. Алдағы жоспарлармен де таныстық. Ауданда өткен жылы жүзеге асқан жұмыстар атап айтарлықтай алда тұрған жоспарларды ауқымды. Ауданда атқарылғанда атқарылатында жұмыс көп, көтерілген мәселелердің барлығы да өзекті, бірақ бәрі де ретімен шешіледі. Бірлік бар жерде тірлік бар деп сөзін аяқтаған Зұлқарнай Жаңабайұлы бірігіп атқарылған іс өз жемісін беретінін тілге тиек етті. Нұрислам Құмар, Атырау телеарнасы.